Жаур болған ауыз су мәселесі енді шешімін таппақ. Төлебе ауданы Ұзынырақ ауылында ауыз су жүйесі қайта құру бойынша құрылыс жұмыстары басталған. 266 абонентті сумен қамтамасыз ететін нысан туралы алдағы материалда. Қоғалы ауылдық округінің кей тұрғындары күні бүгінге дейін ауыз судан тапшылық көріп келеді. Таулы аймақта тұрсақ та бұлақ суы бізге жетпейді. Күніне тек 1-2 сағат көлемінде су ағады дейді ашынған жұр. Осыған байланысты Ұзынарық елді мекенінде ауыз су құбырларын қайта құру құрылысы жүріп жатыр. Біз суды қазір жер астынан тартып, соныменен пайдаланып отырмыз. Оны бірақ біз бүткіл ауыл болып 1 сағат қана суды пайдаланамыз. Себебі олар жаңағы салған насостарын қайтып алынбайды, ол күйіп кетсе, соны үнемдеу мәселесінде соны 1 сағат қана су береді, сол кезде алған адам алып қалады, алмаған адам өзін өзі қапы болып қала береді. Суды уже 6 ай черезден беріледі, жаз уақытында күніге бір мезгіл, жаңдегі ағамыз айтқандай 1 сағат. Мына жоғарғы ауылдың көлемінде бір 5-10 минут қана ағады. Енді мына жаңғақты проектісі бойынша елге су тартылып жатыр, ауыз су мәселесі. Осы су Құда қаласа келетін болса, жаңдегі тәулік бойы су ағылады дейді, сол су келсе, судың құрамы өте таза. Елді мекеніміз күні-түні су ішіп, халық ауыз суды, таза ауыз суды пайдаланса, сол мәселе шешілсе, біздің ел қуанышты. 6 айға жоспарланған құрылысқа жауапты мердігер мекеме Строй жол сервис кезет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал жобаның жалпы құны 361 миллион теңгеден астам. 266 тұрғынды сапалы су көзімен қамтамасыз ететін бұл нысан келер жылы қолданысқа беріледі. Самотекпен келеді, өзімен өзі келеді. Сөйтіп, мынерден 2 резервуарға 150 кубтан 300 куб су жиналады. Сөйтіп, мына бактерицидкіден өтеді. Нерде 3 бактерицидке тұр. 2 15 кубтан, 1 20 куб для пожаротушения дейді. Содан шығады да 2 труба менен 160 менен осы ауылға барады. Сөйтіп закальцованный сетке жаңағы су барлады. Барған кезде бізде 157 куб су түшіне потребление. 266 абонент осы ауылда қазір. Су бейпіл жетеді. Напордың суы давлениесі дейміз ғой. Осы мынау геометрический размері резервуары биік қой. Анаға қарағанда сол давление жеткілікті болады осы ауылға. Потому что 157 куб суткісіне потребление, а берде 300 куб су жиналады. Себебі артық су, мысалға күндіз су алады, түнде алмайды ғой. Ол кезде берде переливной устройство дейтін болады. Төлебиде жалпы 55 елді мекеннің 54-ті орталықтандырылған ауыз су құбырымен қамтылған. Алайда жаңғақты бұлағынан су ішіп отырған жұрт, су көзі тек ауылдың төмен жағына жетіп, кей халық сусыз қалған тәуліктері болғанын айтады. Егер осы жоба жүзеге асатын болса, барлық елді мекендер 100% орталықтанған ауыз су құбырымен қамтамасыз етілмек. Сымбат Науқан, ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.